Таң шолпанды тамашалаңыздар дейміз. Бүгін Алаш қозғалысының қайраткері, Түркістан өлкесі халықтарының азаттық күресі жетекшілерінің бірі, публицист Мұстафа Шоқайдың дүниеге келген күні. Мұстафа Шоқай 1889 жылы Қызылорда өңірі қазіргі Шиелі ауданының жерінде өмірге келді. Болашақ қайраткер 1910 жылы Ташкенттегі гимназияны, 1917 жылы Санкт-Петербургтың заң факультетін үздік бітірді. Мұстафа Шоқай Ресейде оқып жүргенде түрік мұсылман студент жастардың қозғалысына қатысып, қоғамдық саяси өмірге белсене араласқан болатын. Ал 1917 жылы Ташкентте өткен Түркістан өлкесі мұсылмандарының бірінші съезінде төралқасына мүше болып сайланды. Бірлік туы газетінің негізін қалап, оның алғашқы редакторы болды. Ол сондай-ақ 1917 жылы желтоқсанда екінші жалпы қазақ съезіне қатысып, Алашорда құрамына сайланған болатын. Тағылымды тұлғаның сан қилы өмір жолы ұстанған бағыты жайлы әріптесіміз Еркін Шәкірұлының бейне үзігінен көрейік. Бала кезден ақ тағдырдың теперішін көріп өскен Мұстафа Шоқай орыс үкіметінің озбарлығын бастауыш сыныпта сезінген. Ташкенттегі бастауыш класта білім алып жүргенде орыс баласына алтын медальді беріп жіберген үшін бала Мұстафа көмісті алудан бас тартқан. Ол кезде Мұстафаның жасы небәрі 12 еді. Дегенмен білім іздеп келген балғынның бетін қайтарған Ташкент гимназиясы оның саясаткер һәм қоғам қайраткері болуына кедергі келтіре алмады. Алғаш табан тиген өзбек жерінде өзінің қызметін бастады. Сол 14 жылдан бастап Шоқай 17 жылға шейін осы мемлекет думаның жанындағы мұсылман фракциясының жұмысына араласа жүріп, үлкен саяси мектептен өтті деп айтуымызға болады. Танымал тұлғаның саяси ұстанымы біреу, түрік елдері кеңес үкіметі салған бұлғақтан бірлесе құтылып, тәуелсіздіктің туын желбіретсе деген тілекте болды. Дін мен ділді, ұлт пен дәстүрді социализм жоққа шығаратын күні бұрын білді. Ұраншыл коммунизмнің орда жоқ ұстанымын мойындамады. Түркияда жүргенде кеңес үкіметі бірнеше қызметтер ұсынып елге шақырды. Мұстафа Шоқай ешбір ұсынысқа келісім бермеді. 1929 жылы Мұстафа Берлин мен Париждің ортасында жүріп, «Яш Түркістан» журналын шығарды. Басылым саяси әлеуметтік мәселелерді тереңнен қамтып, түйдік-түйдік мақалалар жариялап тұрды. Бұл өзін Әлихан Бөкейхановтың шәкірім есептеді. Әлихан Бөкейхановты, Ахмет Байтұрсыновты, Міржақып Дулатовты өзінің бір ұлы ұстаздары ретінде сол өзі солай тұтты, және соларды насихаттап отырды. Мағжан Жұмабаевты өзінің шығармаларында сол жақта өзінің атақты өлеңдерін сол жақта насихаттап отырды. Жалпы қазақтың ұлы зиялы адамдарының бәрін өзі шетте жүріп, ылғи насихаттаған болды. Шын мәнінде 18 жылдан кейін Қазақстанда болған жоқ, Россияда болған жоқ. Кетіп қалды. Бірақ соның өзінде елмен байланысын үзген жоқ, елінің мүддесін жыртып отырды. Сондықтан да сонысымен ұмытылмайтын, сонысымен қадірленуге тиіс тұлға. Фашистерде Мұстафа Шоқайды кеңес үкіметіне қарсы қолданғысы келді. Германияда тұтқында жүрген кеңес әскерлеріне радио арқылы үндеу жолда деп үгіттеді. Алайда Мұстафа Шоқай алдымен түрмедегілердің ахуалымен танысайын, сосын барып бір орындыға келем деп асығыс байлам жасамады. Фашизмнің озбырлығын көрген ол Германия үкіметінен де түңілді. Егемен елдің бостандығын аңсаған асыл ұлдың арманы мен тілегі Түркістанның азаттығы жолында кетті. Бәріміздің құбыламыз, өзіміздің ата жұртымыз, өлкеміз Түркістан болмақ. Түркістан үшін өлу, Түркістан үшін жан беру бәрімізге бір мақсат, бір мұқаддас уәзифа болмақ. Мұны ұмытпау керек. Түрік халқы батыр халық. Түрік халқы арыстан ер халық. Кімнен таяқ жегендей біздің түріктің баласы алдырып жүрген дұшманға аузының аласы. Бұл нақыл сөзді ұмытпауымыз керек. Түрік баласы, ұмытпаңдар, бастарыңдағы бөтен елдің өкіметін шығарып тастауға, аударып тастауға тырысыңдар. Қайраткер 1941 жылы 27 желтоқсанда Берлинде жұмбақ жағдайда қайтыс болды. Мұстафа көзінің тірісінде қабірін үйіндегі ең құнды дүниесінің бірі ақ пианиноға сатып алған. Алайда Еуропадағы заң бойынша жері 50 жылға ғана беріледі екен. 90 жылдары Еуропа қазақтары қаражат жинап, жердің мерзімін ұзартыпты. Мұстафаның адал жары Мария Горина күйеуі дүние салғаннан кейін 40 күндігін Париждің қақ ортасындағы мұсылмандар мешітінде ас беріп атап өтеді. Бүгінде өз тұрған үйге ескерткіш тақта орнатылған. Сүйегі Берлиндегі мұсылмандар зиратына қойылған.